Иә, сәлем, достар! YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін Айнара мен Раяна бір бірін, қызық болайын деп тұр, иә, бояндырады. Бірақ қалай бояндырады? Көзін жауып. Қалай болады екен, иә? Қызық болайын деп тұр. Ал көзін жауып қойып, жұмып, қалай бояндырады екен, көреміз біз бірге. Видеоны соңына дейін көріңіздер, тіркеліп қойыңыздар, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Ал біз бастаймыз. Бірінші бастайды. Раянаның көзін жұмамын онда. Ал, достар, Раянаның көзін жұмдық. Енді қараңыздар, алдында өзінің косметикасы бар. Ал бастаймыз. Айнараны бояндырыңыз. Баста. Әперіп жіберейік мынау неден, міне. А, қолмен, а, дұрыс. Щеткасымен боян. Аха. Өзі білет Айнара қандай цветпен бояса да. Соңында бірақ екеуің бір біріңді бояп болғаннан кейін, бірақ айнаға қарайсыңдар. Ашпа, мына бір қолыңмен. Дұрыс қой, бір қолыңмен ұстасай. Иә, бір қолмен. Бояй бер. Тағы да ал. Қарамайсың сөйтіп. Иә, иә, иә. Қарама, көрме, давай. Ала бер. Иә, білмеймін, бәрібір ғой, бояй берсей. Аха. Аха, үсті ұстап ал да. Ойбай, Айнара, красавица болыпсың ғой. Я, ашпа. Иә, иә, ал, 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 тағы да бояй бер. Қолын итпе. Бүйтіп болды. Болды ма? Помада. Болды ма, не? Помада жақ енді. Мен саған қолыммен алып беремін, міне, помада. Аха. Аха. Дұрыс, дұрыс. Тағы жақсы, ар жағына жағылмай қалды, дұрыс. Болды. Болды ма? А, бір, екі, үш, шеш ал. Шеш. Айнара, қарашы маған. Не деген помада анау? Көзін, мұрнын бояған ғой, көзін емес. Күшті болыпты, иә, көзді жұмғанда осылай. Ана қараңдар. Айна, уа, бұны помада жартылай, мұрнының үсті и көзі. Қазір соңында көресің айнаға, жарай ма? Енді Айнара бояйды. Ал кеттік. Келесі Раянаны бояндырады Айнара. Болды, болды. Енді, иә, өзі алады, болды. Ал, қандай алып жатыр екен? Мен бірінші помадамен жағамын. Ал, помада жағады екен бірінші. Күшті болып жатқан сияқты. Әпер жер. Түсіп қалды ма жерге? Жерге әпер жер, аха. Ал, бояндыра бер. Ерін жауып тұрсай сен. Помада болды ма? Аха, енді көзін бояйды. Ойбай. Қараңыздар, достар. Ого. Қазір бояндырсын. Қазір алып береміз. Мына басы түсіп кетті. Ота. Әке, кіргізіп берші мына жақ басын. Мына. Ішіне. Ал, жалғастырамыз. Аха. Қызық болайын деп жатыр ғой. Ойбай, Айнара күшті бояйды екен ғой, иә, көзі жауып алып, иә? Раяна. Ойбай. Күшті бояйды екен, иә. Иә. Болдыңыз ба? Жоқ. Енді, ойбай, мынандай бар екен ғой. Ойбай! Болды, болды. Болды ма? Кән, маған қарашы, Айнара. Раяна, маған қарашы. Ойбай! Айнара, көрдің ба? Ал, екеуің қараңдар, отырыңдар. Ал, қарайық, бірінші Раяна Айнараны бояды. Көзін, мұрнының үстіне, мына көзін, көзін жұмшы, кән. Көзіңді бояпты, кішкене еріннің ортасына бояпты, иә, помадан. Ал Раянаны Айнара бояды. Қараңыздар. Көзін жұмшы, кән. Көзіне де, бетіне де помада шығып кетті, иә, сәл сәл, иә. Осылай бояпты. Ал, достар, комментарийға жазыңыздар, кім әдемі бояды. Жаза кетіңіздер. Айта ғой. Комментарий жазып тіркелуді, лайк басып, комментарий жазып тіркелуді ұмытпаңыздар. Всем пока. Дұрыс. Комментарий жазып тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Достар, комментарийға кім, қай қыздың бояндырғаны әдемі шықты, жаза кетіңіздер. Жарай ма? Айнара жақсы, Айнара жақсы бояған болса, Айнара деп жазыңыздар. Ракантай, Раяна жақсы, жақсы бояған болса, Раяна жақсы бояйды екен деп жаза кетіңіздер. Ұмытпаңыздар. Жарай ма, достар? Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.